Қайырлы күн, тыңдарман! Толқында «Қазақ үні» радиосы. Құрметті ұстаздар, оқушылар, татулық пен тәртіпті, бірлік пен белсенділікті дәріптеген мектепішілік School Mix сынып және сынып жетекші сайысы өз мәресіне жетті. Бұл сайыс барысында сыныптардың ұйымшылдығы, шығармашылығы, тәрбиелік жұмыстары мен сынып жетекшілерінің кәсіби шеберлігі жан-жақты бағаланды. Сайыс нәтижесі бойынша үздік сынып атанған 9 А сыныбы мен үздік сынып жетекші атанған Мейірхан Теміржанұлын шын жүректен құттықтаймыз. Сіздердің еңбектеріңіз өзгелерге үлгі, жетістіктеріңіз ортақ мақтаныш. Осы сайысқа қатысқан барша ұстаздар мен сыныптарға алғыс білдіреміз. Бірлігі бекем, жетістігі мол, белсенді сыныптарымыз көбейе берсін. Және де бүгін мектебіміздің жас та жалынды, білім мен тәрбие жолында аянбай еңбек етіп жүрген жас ұстазы Айымбек Батырғалиұлын ерекше қуанышымен шын жүректен құттықтаймыз. Айымбек Батырғалиұлы өз ісіне жауапкершілікпен қарап, оқушылардың жүрегіне жол таба білген жаңашыл ойлы, ізденімпаз ұстаз. Ұстаздық жолыңызда тек сәттілік, шығармашылық табыс, шәкірттердің биік жетістіктерін тілейміз. Еңбегіңіз еленіп, мәртебеңіз әрдайым асқақтай берсін. Сіздің құрметіңізге әсем ән жолдаймыз.